Саламатсыздар ма? Мен Қожахметова Назерке Мұратқызы, Қызылорда облысы, Шиелі ауданы, Шиелі индустриалды, аграрлық колледжінде пайдалы қазбаларды ашық түрде қазу мамандығы бойынша арнайы пән мұғалімімін. Осы соңғы бір жылдықта арнайы пән оқытушысы боп жұмыс атқарамын. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы тау жыныстарының физико-механикалық қасиеттері және бұзылу әдістері. Назарымызды сабаққа аударсақ. Тау жыныстарының физико-механикалық қасиеттері және бұзылу әдістері. Тау жыныстары мен көмірді өндіру оларды бұзудан басталады. Бұл келесі әдістермен іске асырылады. Механикалық әдіс, гидравликалық әдіс, жарылыс әдісі, физикалық әдіс, химиялық әдіс, құрамды әдіс. Механикалық әдіс. Бұл әдіс кезінде жұмыс құралдары тау жынысын массивтен тікелей бөліп алады. Гидравликалық әдіс. Кезінде тау жынысы массивтен гидромонитордан берілетін арынды су ағынымен бөлінеді. Немесе тау жынысы сумен бірге тоғанның түбінен топырақ сорғыш снарядпен сорып алынады. Жарылыс әдісі кезінде тау жыныстарын бұзу, немесе беріктігін азайту, ультрадыбыс, жоғары жиілікті тоқ, жылулық әсер ету көмегімен іске асырылады. Химиялық әдіс кезінде тау жыныстарын массивтен бөлу үшін оларды сұйық немесе газ күйінде ауыстырады. Құрамды әдіс, соңғы әдіс, бұл әдісте гидравликалық әдіс механикалық әдіспен топтастырылуы мүмкін. Тау жыныстарын механикалық әдіспен бұзу әр түрлі жылдамдықты күш әсерімен жүргізілуі мүмкін. 2,5 метр секундқа дейінгі жылдамдықты механикалық әдіс, 2,5 метр секундтан жоғары жылдамдықпен динамикалық деп аталынады. Динамикалық әдіспен бұзу келесі түрлерге бөлінеді. Дірілдік, соққылық, жоғары жылдамдықты, импульсті. Дірілдік тау жыныстарын бұзу үшін жұмыс құралдарын мәжбүрлеп дірілдету үшін іске асырылады. Бұл тау жыныстарының ішкі байланыс күшін төмендетуге және сәйкесінше машинаның жылжуына кедергіні төмендетуге әкеледі. Соққылық тау жыныстарын бұзу соққыштың көмегімен жүргізіледі. Соққыштың өзіндік салмағы және жылдамдығы, яғни соғу энергиясы болады. Жоғары жылдамдықты. Берік тау жыныстарын жоғары жылдамдықты жұмыс құралдарының көмегімен бұзылады. Импульсті. Тау жыныстарын бұзу жарылыс энергиясын қолдануға негізделген импульсті техника көмегімен жүргізіледі. Сонымен қатар, бұзылу тау жынысына тікелей әсер ететін және жарылыс энергиясын импульсті түрде іске асыратын сұйық, қатты, газ тәрізді ортада түзілуі мүмкін. Тау жыныстарын механикалық бұзу әдісі кең таралған. Ол әдіспен тау-кен және жер қазу жұмыстарының 85%-ға жуығы орындалады. Тау жыныстарының негізгі физикалық, механикалық қасиеттері. Тау жыныстарының физико-механикалық қасиеттері физикалық және механикалық қасиеттерінің жиынтығы. Яғни тау жынысының қазу және деформациялау процесіндегі өзгерісін анықтайтын қасиеттері. Оның ішінде физикалық қасиеттеріне тығыздығы, кеуектілігі, иілгіштігі, майысқыштығы, жылу өткізгіштігі, ылғалдығы жатады. Ал механикалық қасиеттеріне беріктігі, қаттылығы, қысымға, кесуге кедергісі, абразивтілігі, жарылғыштығы және де басқа да қасиеттері жатады. Академик Ржевский тау жыныстарын бұзу кезіндегі және бұрғылау кезіндегі салыстырмалық қиындылықтары бойынша жіктеуді ұсынды. Осы жіктелім бойынша барлық тау жыныстары 5 классқа бөлінеді. Олардың әрқайсысы бір жалпы белгісі бойынша біріктірілген 5 категориялы тау жыныстарын құрайды. Алдарыңызда көрсетілген екі бағанда тау жыныстарын бұзу және бұрғылау қиындығы бойынша жіктелімі көрсетілген. Бірінші бағанда бұзу қиындығы бойынша, екінші бағанда бұрғылау қиындығы бойынша.
әрқайсысы 5 категорияға бөлінген. Бұзу қиындығы бойынша жіктелімінде бірінші категория жартылай жартасты тығыз және жұмсақ жыныстар, екінші категория жеңіл бұзылатын жартасты жыныстар, үшінші категория орташа бұзылатын жартасты жыныстар, төртінші категория қиын бұзылатын жартасты жыныстар, бесінші мүлдем қиын бұзылатын жартасты жыныстар. Екінші бағанда бұрғылау, яғни тау жыныстарының классымен сипаттамасы. Бірінші категория жеңіл бұрғыланатын, екінші категория орташа бұрғыланатын, үшінші категория қиын бұрғыланатын, төртінші категория өте қиын бұрғыланатын, бесінші категория мүлдем қиын бұрғыланатын. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Енді үйге тапсырма. Осы Ржевскийдің тау жыныстарын бұзу кезіндегі, бұрғылау кезіндегі салыстырмалы қиындылықтар бойынша жүктеуін дәптерге түсіріп, және жаттауға беремін. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.